Амысыздар, құрметті Малтабу сайтының қолданушылары, құрметті көрермендер, сіздермен бүгінгі бөлісетін айдарымыз ол малға таңба басу, яғни малға таңба басу кезіндегі салқын әдіс жайында айтатын боламыз. Бұл кезде біздер азотты пайдаланамыз. Көбіне мына жылқы малдарына салқын әдіспен, азотпен таңба басылған кезде ол ерекше әдемі болып көрінеді. Алыстан көздеріңізге оттай мына ақ түсті болып көрінеді. Бұның маңыздылығы ол малдың физиологиялық, гистологиялық құрамына, құрылымына әсерін тигізбейді, тек қана түгінің түбіндегі торшадағы пигментке әсер ету арқылы түгінің түсі өзгереді. Бұл кезде біздер азотты қалай пайдаланамыз? Ең алдымен азотқа біздер таңба басылатын нөмірі таңбасы бар темір мен ұшындағы темірін азотқа салып қоямыз, оны 2-3 минут көлемінде ұстаймыз. Одан кейін жылқыға, құлындарға апарып басамыз. Басқан кезде 30-40 секунд ол үлкен малдарға 50 секундта жеткілікті болады, ал құлындарға біздер 25-30 секундтың өзі жеткілікті. Ең алдымен құлынды, яғни жылқыны, малды біздер таңба баспай тұрып, оның түгін қырқып аламыз. Одан кейін ол жерге спирт жағу арқылы өңдеп, сол жерге таңбаны басамыз. Ең маңызды айта кететін жайт, бұл азотпен басатын кезде малға зиян келтірілмейді, мал қиналмайды. Осы әдісті пайдаланғандарыңыз абзал.